Ассалаумағалейкум, достар! Сенімен Ержан, Бала Батыр арнасы. Бүгінгі видеода обновлениедан кейін не шығады, соны көрсететін боламын. Қараңдар, достар, бізге тегін купондар беретін болады обновлениедан кейін. Обновление болғанда Бермуда 2 екінші картасы шығады, Бермуданың обновлениесі болады, екі үш жер өзгереді және де осындай үш купон береді тегін, үш купон кіргенге. Достар, қалып қалмайық. Кімде жоқ осы киімдер, алыңдар. Анау біріншісі бар қазір, екіншісі, үшіншісі де бар. Екіншісі тұрған білмеймін енді, менде жоқ лишний өзімде. Достар, рахмет Free Fire халяваларға. Және де қараңдар, дроп, короче, дропты дропты дроп, дроптан шығады алмазный, тағы жерде анандай жатады оружейный. Короче, инкубаторлар, инкубатордікін және де алмазныйдың барлығын жерден табуға болады. Және де новый алмазный джекпот осы жаңағы 8 пен 14 аралығы. Осындай купондарды халява алатын боламыз. Жинап алайық барлығымыз, достар, барлығымыз. Қараңдар, алмазный, золотой, инкубатор, оружейный, барлығы бар. Және де рюкзак, және де убийство өлтіргендегі ананы гүлді аламыз. Және бір киімге осыған обновить етеміз, по идее. Білмеймін, точно инфо жоқ. Достар, барлықтарыңа рахмет. 6000 подписчикке жеттік. Ары өйтіп бүйтіп, құдай қаласа, жақсы болады деп ойлаймын да. Қараңдар, достар, обновление аз қалды, обновление аз қалды. Және де мынаны кім білмейді, достар? Мынау көк анандайды сұрап жатыр екен көбісі, қайдан алады деп. Оны убийство, оны, достар, убийство 5 килл өлтіргенге береді, 15 килл, 30 килл мынаны. Ал мынаны не дейді, сковородканы 60 кило өлтіргенде береді. Әлі де уақыттарың бар. Кім алмады, алыңдар, топовый просто. Бәрі жазыпты, қалай алады деп. Солай, достар, 60 кило өлтіресің, сковородканы аласың. Әдемі ғой. Тез тез өлтірейік, алайық алатынымызды. Сондай жағымды жаңалықтан бастадық бүгінгі видеоны, достар. Және де қараңдар, мынау, ой, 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 парангты қараңдар, әдемі ғой. Анау парангты қаяқтан беріп отыр, ей? Менде жоқ қой ол паранг. Кімде бар сол паранг? Че то Роналдудікі ғой ол, халява өтіп кеткен емес па? Және де инкубаторларды айна ауыстыратын болады, ауысатын болады. Себебі біріне инкубатор не еді, магический куб та беретін болады, достар. Біріне магический куб та шығады. Не шығады деп ойлайсың инкубатордан? Қалай ойлайсыңдар? Комментарийға жазып кетіңдер. Мынандай жерде мынандай не дейді, бля, тұрады ғой мынандай, алдын сындырған едік қой. Сондай жинаймыз да, сол магический кубқа, бесконечный магический кубқа ауыстыратын боламыз. Достар, давайте, давайте, кім білмейді, достарымызға айтайық, тез тез алып алсын магический кубтарды. Және де білмеймін, осыны шығады деп жатыр. Магический кубқа шыға ма, шықпай ма, точно инфо жоқ, но шығады деп жатыр. Халяваға шығады сол жаңағы зат көрсеткен. Достар, видеоны біреуден ұрладың, басқа әңгіме керек емес. Қазақша аударып беріп жатырмыз, қалай шығатынын айтатын боламыз. Шығады, шықпайды, мен точно инфо жоқ, ешкім айта алмайды, достар. Және де мынаны қараңдар, әдемі ғой мынау, жерде жатады. Миссия орындаймыз, осындай жетондарды ауыстыратын боламыз әдемі әдемі заттарға. Подарка қоятын, елканы қоятын, ол ясно. Короче, ішінен алмаз шығады немесе мынандай шығады, и осынаған ауыстыратын боламыз, по идее, түсінгенім бойынша. Достар, осындай халяваларды айтып кеткім келді, сендермен бөлісіп. Інім бар, Батыр, қазір алып жатыр, соған орай мен салып жатырмын. Достар, осындай тағы да бас киім береді. Осы бас киімді киіп ойнасақ, по идее, соған береді. Видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік. Барлықтарыңа көп көп рахмет.